Мүңкі бей бір түні түс көріп оны сырым батырға жортпақ болады. Бір жолы бәйгеге 40 ат қостым, біреуі де бәйгеден келмеді. 30 ат қостым, біреуі де келмеді. 5 ат қостым, төртеуі бәйгеден келмеді де біреуі ғана мәреге аман жетті. Аман жеткені сол келе сала пышаққа ілікті. Әлгі аттың ішін жарып жібергенімде қасқыр шықты. Қасқырды жарғанда түлкі шықты. Түлкіні жарғанда қоян шықты. Осыны жорып берші дейді Мүңкі би. Сырым түс шорудың жолын Мүңкінің ұзатылып кеткен қызына береді ұйғарады. Қыз түстің жайын білген соң Сырымға: «Түсті жездеңе жортпа, жиеніңе жортпа, әйелге жортпа» деген сөз бар еді. Сонда да айтайын дейді. Түс адал түс, қияли түс, шайтан түс деп үшке бөлінеді. Мұны қай түске жатқызарымды білмеймін, бірақ оның шешуі мынандай. Қырық ат дегеніміз мұсылманның қырық парызы орындалмай қалатын заман болады екен. 30 аттың бәйгеден келмей қалатыны 30 күн ораза ұсталмайтын заман туады екен. 5 аттың төртеуі келмей біреуі келгені 5 уақыт намаз қаза болып, оны біреу оқып, біреу оқымайтын кез келеді екен. Қасқырдың шыққаны кісінікін тартып алып, ұрлап жейтін зорлықшылар заманының туатыны шығар. Түлкі шыққаны алдаушы мен арбаушы көбейетін, түлкідей бұлаңдаған заманның күтіп тұрғаны шығар. Қоян шыққаны ұрпақ үрейленіп өсетін, көлеңкесінен қорқып жүретін заман болар деп жауап беріпті. Осыны айтып болғаннан кейін Мүңкі бидің қызы: «Маған түс шортқандарыңыз қате болды. Күндердің күнінде әйел билеген заман келеді. Ол заманда әйелден ұят кетеді, еркектен намыс қашады. Менің үш рет шақырғанда зорға келуімнің сыры осында» депті.